Аспаз мамандығы жер бетіндегі ең көне кәсіптің бірі. Ата-бабаларымыз от жағуды үйренісімен ақ, етті қақтап қуыруды меңгерген. Ал бүгінде дұрыс әзірленген тағам адамның көтеріңкі көңіл-күйінің кепілдігіне айналды. Тәтті дәмдісімен талайларды таң қалдырып жүрген аспаз Назира Байсадықова еңбек адам бағдарламасының бүгінгі шығарылымында. Қымбатты көрермен, біз қазір Назира Байсадықова ханымның асханасында қонақтамыз. Назира ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңдер астанамызға. Абай облыстық семей телеарнасының еңбек адамы шығармашылық ұжымы бүгін өзіңіздің асханаңызға қонақ болып келіп қалдық. Бүгінгі шығарылымда сіздің еңбегіңізді, жұмысыңызды көрерменге көрсететін боламыз. Енді аспаз мамандығы қауіпті мамандықтардың қатарына екен. Естігенде бірден таң болдым. Несімен қауіпті? Алғашқы сұрақты қойғым келіп тұр. Енді бұл қауіптілігі, яғни бұл жерде ыстық тамақты мысалы, пышақтар бар мысалы, ол әр нәрсе өз нәрсенің қауіпті жағыда болады, және жақсы жағыда болады, жаман жағыда болады деген сияқты, бірақ бұның қауіптілігі сол мына пышақпен жұмыс істейміз, көбінесе мына ыстық пештің қасында жұмыс істейміз, ыстық тамақтар мысалы сорпаның өзі мысалы байқамай төгілсең оның өзі қауіпті. Иә, дұрыс айтасыз. Енді ең алғашқы өзіңіздің қадамыңызды, баспалдағыңызды, мамандыққа деген қызығушылығыңызды айтып берсеңіз көрерменге, мүмкін ойыңызда бар шығар, әлі күнге дейін бар шығар, иә, сіздің ең алғаш дайындаған дәміңіз. Иә, бұл енді сіздер қазір мен есіме салып, сол бір 2008 жылдардағы алғашқы студент болып, мейрамхананың есігін ашқан кезде есіме түсіп отыр. Жаңадан келген студент, мейрамханаға барасың деген кезде, аң-таң біз мейрамханаға келіп, тамақтың аттарын білмейміз, жаңадан үйреніп, содан ой, қызықты. Көп нәрсе есіме түсіп тұр, сол бірақ енді жаңа айтқандай мейрамханада ақырын-ақырын ең бірінші салатқа тұрып үйретті, салаттан кейін ыстық тамақтарға сөйтіп ақырын көше бастадық. Бірақ енді бірінші болып келген кезде расында да білмейтінбіз, жаңадан келген өзіміз студент, біз ненің екенін білмейміз. Сол басындағы қызықты болды, аттарын білмейсің тамақтың мысалы. Кейбір қызықты жағдайлар болды, холодильникте тұрған ана көгер кеткен деп сырларды лақтырып тастаған кезіміз болды. Сөйтсе ол көгермеген кәдімгі өзі сондай сыр болады екен де, біз оны лақтырып тастап жүрміз ғой, мына көгер кетіпті деп. Назира ханым, енді өзіңіздің асханаңызға келгенде біз көрерменге бір жағы өзіңіздің еңбегіңізді көрсеткіміз келеді, бір жағы көрермен сізден үйренері, бір тағам болсын үйренері болса деген ниетпен келіп тұрмыз. Қазір уақытта сіз арнайы дүниелерді дайындап қойыпсыз. Ендеше көрерменіміз қанық болсын, шеберлік бір сабағын үйретіп жерсек, иә, көрерменге. Біз қазір сіздермен жасайық деп тұрғанымыз «Учпучмақ» деп аталады. Өйткені қазіргі таңда менің осы өзімнің клиенттерім арасында өте сүйіп таңдап, өте жақсы көріп. Заманауи тілмен айтқанда трендтегі. Иә, осы тағам қазіргі бірінші орында жүр, өйткені келген адамның көбі осы тамаққа не. Соны мен сіздерге қазір ақырын сізбен бірігіп, тамаша, сіз маған көмектесесіз, мен сізге не берейін, не бірге жасап. Аспаз маманының ең басты бір қатып қалған қағидасы ол тазалық. Әр дүниеде міне өзіңізді қарап тұрмыз, ақ киінгенсіз, өте тап таза, басыңызда орамал. Мінекей көрермен маған да арнайы дайындап қойыпты. Біздің Назира ханым қазір алжапқышты алдымызға жауып, басымызға байлаушымыз тағып, іске кірісетін боламыз. Құрметті көрермен, біз қазір Назира ханым екеуміз сіздерге бір дәм дайындаймыз. Қолғап міндетті түрде киюіміз керек, иә? Жұмыртқамызды салып аламыз. Және мына майымыз осындай кішкене жібітіп аламыз. Жібітіп алған. Кішкене қатты емес. Осыған тоже саламыз бірақ. Егер қымбатты көрермен тоңазытқа шыта тұрса, алып қойсаңыздар болады. Иә, кішкене жылып, үй температурасында болу керек. Енді бұны сразу біз суын құймаймыз, өйткені мына майдың несін біз осы ұнға жақсылап отырып езіп аламыз.
Осыны аластырып, жақсылап езіп аламыз. Өйткені майы әттен мына ұнға кейбір жерінде май қалып қалмау керек. Барынша ұнымызға майымызды қосып, міне осылай міне. Әрқайсысы ұнымыз міне ашық болып тұру керек те. Енді осының ортасына біз жақсылап суымызға тұз құйып, сіз құйып жүресіз бе? Ал қояйын. Асықпай қоюым керек е? Иә. Ақырын осы ортасына міне құямыз. Нанымыз көбінесе кішкене болды. Болды? Ана жұмсақтау болу керек. Қатты бір андай не кетпеу керек. Бұл нанның өте жұмсақтығы біздің пісқан кезде жаңағы самсамыз да сондай жұмсақ болып шығады. Қатты илеуге болмайды. Осыны ақырын ақырын міне өстіп мына жерге құйып жібереміз. Құйып жіберейін. Осыны қазір жақсылап ерін қандырып. Енді көбінесе көрермендер тағы сұрап жатады, мына илеудің де өзінің бір тәсілдері болады екен, иә? Мысалы, осы уч-пуч маққа қалай илеу керек? Бостау, бе? Неміз қолымызға бірақ қазір жақсылап илеп алғаннан көрсетемін. Негізі қатты бос болып кету тоже керек жоқ. Өйткені жайған кезде бізге нанымыз жабысып, ондай болмау керек. Жұмсақ және жайған кезде тіп түзу болу керек те нанымыз. Жаймаймыз. Сондықтан арасында ешқандай нелер қалмау керек. Осылай қазір. Бұрын апаларымыз айтатын, осы тегешті бір түйір ұн қалмағанша тазалау керек деп. Кішкене су жесеңіз. Ол да бір тазалықтың бір белгісі деп айтатын, иә? Өзі кішкентай күнімізде тоже менің анамның өзі нан илеткен кезде мына айтатын адысымыз әрқашанда таза болу керек деп солай үйреткен. Сондықтан міне әлі күнге дейін мен өзім де өзімнің командамның қыздарына да айтып отырамын, таза илеген мына адысын таза болу керек деп. Назир ханым, осы орайда тағы да бір сұрақ қойғым келіп тұр. Көбінесе енді ас үйдің ханшайымдары ол әйел адамдар деп айтып жатамыз ғой. Бірақ енді үлкен мейрамханаларда, жақсы-жақсы мейрамханаларда ер адамдар да осы аспаз маманы болып қызмет етіп жатыр, иә? Бұған жалпы көзқарасыңыз қандай? Мен бұған көзқарасым өте жақсы. Өйткені қолыңнан келген адамның қолыңыздан келіп тұрса, жасайып тұрсаңыз, бұл өте жақсы бір іс деп ойлаймын. Мысалы, әйел адамдар да бар, үлкен жүк машинасын жүргізетін деген сияқты. Өте дұрыс айтасыз, иә? Иә. Ең бастысы өзіңіздің жұмысыңызды жақсы көруіңіз керек дейсіз ғой. Әр көбінесе көп мысалы қыз келіншектер маған жазады, сіз сияқты болғымыз келеді, үйретіңіз деп. Мәселен, ол әркім өзінің ұнатқан ісімен айналысу керек. Сіздің көңіліңізге қайсыңыз жақсы, сол іспен айналыссаңыз ісіңіз алға басады. Соны мен нанымызды илеп қазір біраздан кейін қойып қоямыз. Тынады, иә. Ішіне тағы да майын жағып ораймыз. Ал енді жаңағы тұнған нанымызды біз жайып, ортасына майымызды жағып, мына тоңазытқышқа бір жарым сағатқа қойып алдық. Ана ішіндегі май кішкене нанға сіңіп қату үшін дайын тұрған осы шығарамыз. Енді бұны біз арасын кәдімгідей міне ашып, граммен өлшеп, ішіне мына дайын тұрған салмамызды саламыз. Бұның ішінде міне таза тартылған ет, кішкене картоп және сәбіз қосамыз, тұз бұрышын қосып, осылай салмасын осылай жасаймыз. Назира ханым, енді бұндай жетістікке сіз бір күнде, бір айда, бір жылда жеткен жоқсыз ғой. Ең алғаш жасаған дәміңіз бірден ұнады деп ойлайсыз ба өзіңізге? Бір есімде қалып қалған бір кез болды. Осыған дейін осы банкетке шығып жүрген кезде алғашқы жасаған сірне тамағым. Бәрін салып дайындап жүрмін, салат жасап жүрмін. Ол кезде далаға жасады да маған кісі үй иелері. Соны аға от жағып жүреді өзі деді. Бір кісіге тапсырып қойды. Мен деген бәрін салып қойып, ана кісіге сеніп жүрмін. От жағбай қалды ма? Иә. Содан сөйтсем ол кісі отты сала берген, сала берген. Мәссаған. Енді кісілерге тамақ берек десек, қазанымыздың шетіндегі тамағымыз пысқанда ортасы шикі. Ойбай, не істерімді білмей енді. Сондай кезде бір қызықты кездер болды.
ол сұрақты бекер қойған жоқпын ғой, өйткені шын мәнінде көптің көңілінен шығу өте қиын. Ал бүгінде сіз тек қана жақсы пікірде, жақсы ойда, жақсы пікір алып жүрсіз, иә? Қазіргі уақытта жастар өте көп сондай тренингтерге қатысады, шеберлік сағаттарына қатысады, онлайн түрде қатысады, офлайн түрде қатысады. Жалпы бұл қаншалықты дұрыс? Енді білім алам деген адамға мен ойлаймын, онлайн болсын, офлайн болсын, ол өте жақсы. Өйткені білімнің айтады ғой, бесіктен биікке дейін білімізде де білімнің ешқашанда бір артығы болған емес. Оқысын, білсін, көрсін енді қазір, бірақ онлайн мастер-класстың бәрін айта алмаймын, бірақ кейбіреулерінде енді дұрыс айтатындар бар, дұрыс айтпайтындар бар. Кейбір тәжірибелі кісілер айтқысы келмейді. Өйткені білмеймін, бір андай өзі ғана білсе екен, басқа бір секретімді біліп қоймасын деген сияқты. Иә, өзімнің мәзірімді өзім ғана білсем екен, құпиямды жасырып қалсам екен деп. Иә, қымбатты көрермендер, мінекей Назира ханым бүгін біздің еңбек адамы бағдарламасы үшін ешқандай боямасыз, ешқандай жасырусыз өзінің тамаша мәзірімен бөлісіп жатыр. Мінекей жайып қойдық, енді салмамыз, саламыз, иә. Жүрек біздің көзіміз үйреніп алды негізі, бұл 300 грамына 70-те сол 70-80 грамм болады әрқалай. Бірақ біз осы қасықпен өлшеп салып аламыз, және соны жақсылап жауып аламыз. Жақсылап жауып алғаннан кейін енді бұны ақырын былайымен бүреміз. Қандай ерекше. Яғни жақсылап отырып пісірсеңіз, сонда ол жабылып пісқан кезде көтеріліп әдемі болып пісады. Өте әдемі екен, кәдімгі бұрын өргендей әдемі болып шықты. Қымбатты көрермен, міне Назира ханымның жаңа рецепт бойынша бізге ұсынған, мен де жасап көрген болатынмын, өте әдемі болып өрілді, жасалды. Енді піскенде дәмді болатыны ешқандай күмәнім жоқ. Жасап көріңіздер, үйде өте оңай екен. Ал Назира ханым, келесі қадам ол ыстық пешке жіберу. Ол үшін біздің мына ыдысымызды жақсылап майлап аламыз. Жасаған самсаларымызды осылай қоямыз. Өйткені аралары ашық болу керек, мынау көтеріліп ыстық пешке түскеннен кейін сонда бір біріне жабыспай әдемі болып шығады. Енді бұны осылай салғаннан кейін біз бір жұмыртқамыздың сарысын шығарып алып, міне осыған дейін бетіне әдемілеп жағамыз. Жаңа біз жасаған самсамыз дайын, енді қазір қызып тұрған ыстық пешке салып аламыз. Содан кейін дәмін көріп шай ішеміз. Қанша уақыт тұру керек? Енді әр ыстық пештің уақыты әртүрлі. Менде 180 градусқа бір 30-40 минутқа қоямыз. Жақсы, онда ыстық пешке салайық. Ал мінекей, бүгін жасаған біздің самсаларымыз дайын. Қазір енді сіздермен отырып дәмін көріңіз. Ал енді қымбатты көрермендер, дәмін көрейік, өте ыстық екен. Өте дәмді. Назира ханым, бүгін еңбек адамы бағдарламасында сіздің қызметіңізге толық тоқталдық. Шын мәнінде өте қажырлы еңбекте жұмыс жасап жүр екенсіз. Әр адамның көңілінен шығу ең үлкен бақыт. Сол ісіңізге тек қана табыс тілейміз. Енді еңбек адам бағдарламасының өзінің бір дәстүрі бар. Ол нағыз еңбектің адамымен фотосуретке түсу. Бүгінгі фото ертеңгі тарих деп айтып жатамыз ғой. Сондықтан да өзіңізбен фотосуретке түсейік. Сіз еңбек адам бағдарламасының фотоальбомында сақталатын боласыз. Ал енді рахмет, еңбегімді бағалап келіп жатқандарыңызға. Келіп тұрыңыздар. Жақсы. Ендеше фотоға түсейік. Жақсы.